Астанада күн барлығына нұрын төгеді қайырымдылық концерті өтті. Шара барысында аутизмге шалдыққан жандар мен отандық әртістер Қазақ ұлттық хореография академиясының оқушылары өнер көрсетті. Іс-шараның мақсаты түрлі диагнозы бар балаларда қоғамның толыққанды мүшелері екенін жеткізу және аутизмнің ғасыр эпидемиясы болып бара жатқанына қоғамның назарын аудару. Бұл шара қайырымдылық концерті биыл біз екінші рет өткізіп жатырмыз. 2 апрель дүниежүзілік аутизм жайлы ақпарат тарату күніне байланысты. Өзіміздің ерекше балалар жайында, бойында аутизм бар балалар жайында қоғам білсе дейміз. Осындай іс-шара арқылы қоғам естіп біліп ортаға қабылдаса дейміз.